Шымкентте қазақстандық супербол әлеуметтік спорттық жобасының гранд-финалы өтті. Биыл оның ауқымы біршама кеңейді. Өзбекстан және Қырғызстанның әуесқой футболшылары кәсіби спортшы атану мүмкіндігіне ие болды. Іріктеулер және оқу-жаттығу жиындарынан өткендер ақтық матчта өз шеберліктерін паш етті. Шымкенттегі супербол жобасының ақтық матчы нағыз футбол мерекесіне айналды. Қажымұқан атындағы стадионға жиналған жанкүйерлер қарасы қалың болды. Әлемдік футбол жұлдыздары Фадига Халилу мен Флоран Малуда мәртебелі қонақтар атанды. Қос бірдей бапкер ата аңызға айналған Вахид Масуд пен Агай есімді екі бапкер бір ай бойы балалар дайындады. Неге бүгін өздеріңіз көріп отырсыздар, 50-ге жуық бала алаңда доп тебеді. Және оларды бақылауға осы жерде әлемнің, Түркияның, Қытайдың, Ресейдің, Өзбекстанның, Қырғызстанның топ клубтарының өкілдері келді. Присутствует около 12 скаутов. Бұл ойынға шамамен 12 скаут келді. Егер жас футболшылар олардың көңілінен шығып жатса, кейбіреумен кәсіби тұрғыда келісімшарт жасалады. Супербол жобасы осымен үшінші жыл әуесқой футболшылардың бағын ашып келеді. Қатысушылар іріктеуден өтіп футболдың негізіне ғана тактикалық әдіс-тәсілдерді үйренеді. Бұл жобаның ерекшесі, бұл жобаға бюджеттен, яғни мемлекеттен ақша жұмсалмайды. Бұған отандық бизнес өзінің әлеуметтік жауапкершілігін көрсетіп, осы жолдан жобаны қолдап тұр. Президент осы жоба туралы білет, осы жобаны қолдап тұр. Өзбекстан мен Қырғызстан футболшылары асқан шеберлік көрсетіп, көпшілікті тәнті етті. Асат Артыс ойынға атақты Равшан Ирматов төрелік етті. Матч 3-1 есебімен Вахид Масудов командасының жеңісімен аяқталды. Жоба әлі де жалғасын тауып, географиялық ауқымын кеңейте береді, дейді ұйымдастырушылар. Данияр Сұлтанұлы, Катерина Попкова, Шымкент, 24 KZ.